жалпы ұлттық социал-демократиялық партиясы сайлауға ешқандай үміткер ұсынбайды. Бүгін Елордада өткен саяси ұйымның 16-шы съезінде көпшіліктің пікірі бойынша осындай шешім қабылданды. Ұйым мүшелері алдағы сайлауға байқаушы болу мәселесінде ашық қалдырды. Нақты шешім партияның саяси кеңесінің келесі отырысында қабылданады, деді партия төрағасы. Мы должны объявить курс на обновление. Біз жаңғыруға бет бұруымыз керек. Логотипімізді ауыстырумен ғана шектелмеуіміз қажет. Жұмыс істеу әдісімізді өзгерту керек. Партияны құру жұмыстары әрі қарай жалғасады. Шұғыл шешім қабылдайтын қабілетіміз жоқ екенін мойындауымыз керек. Саяси кеңеске партияның жаңа бағдарламасын әзірлеуді тапсырамын. Оның жобасы келесі съезде қаралатын болады. Сонымен келесі жылдың басында өтетін сайлау науқанына бір айдан астам уақыт қалды. Осы саяси додада өз таңдауын жасауға ниетті азаматтар сайлау учаскелерін қалай табады? Орталық сайлау комиссиясының өкілдері осы сұраққа жауап берді. Әуелі Елорданы мысал қалайық. Нұрсұлтан тұрғындары өздерінің сайлау учаскелерін қалалық әкімдіктің сайтынан немесе Айкөмек 109 бірыңғай байланыс орталығынан біле алады. Ол болмаса Смарт Астана мобильді қосымшасына кіріп, Telegram чат-бот арқылы анықтауға болады. Әр өңірде дәл осындай жүйе сақталады. Елімізде дәнді дақылды өңдейтін 270 кәсіпорын бар. Оның 100-ге жуығы мемлекеттік көмекке мұқтаж. Бұл туралы бүгін ауыл партиясының өкілдері мәлімдеді. Шаруаны шат қайықтатып тұрған экспорт, субсидия, электр қуатының тарифі мәселелері екен. Одан бөлік Саралтынның сыртқа шикізат күйінде кетіп жатқаны кәсіпкерлердің көңілін көншітпейді. Осы олқылықтардың орнын толтыру үшін ұйым мүшелері бірқатар шешімдер ұсынды. Бұл Ақмола облысындағы қайта түлеген кәсіпорын. Іске қосылғанына 3 жыл болыпты. 100 адамды жұмыспен қамтып отыр. Осы уақыт аралығында 11 мың тоннадай ұн, 11 мың тоннаға жуық макарон өндірген. Орташа есеппен жылына 3750 тонна ұн шығарады. Әсілі әлеуеті екі есе өндіруге толық жетеді. Алайда бидай сұранысы, электр қуатының тарифі мен қаржы мәселесі қолбайлау болып тұр екен. Нам нужно, чтобы у нас Казахстана, наверное, меньше зерна вывозилось. Біздің бір айтарымыз, Қазақстаннан аз мөлшерде шикізат экспортталса дейміз. Себебі бүгінде Өзбекстан елінде ұн өңдейтін кәсіпорындардың саны күн сайын артып жатыр. Бұл нені білдіреді? Әрине, біздің өнімге бәсеке тудырады. Бұрын шетелге дайын өнімдерді еш кедергісіз жіберетін едік. Қазір өз елдерінде өндіріс ошақтары бар. Бізден алмайды. Одан кейін тасымал мәселесі де кедергі болып тұр. Елімізде бұдан бөлек 270-ке жуық зауыт бар. Былтыр барлығы 5-6 миллион тонна дақыл өңдеген. Бұл аз. Себебі біздегі дақылдың басым бөлігі шетелге шикізат күйінде кетіп жатыр. Мәселен, былтыр Өзбекстан мен Тәжікстанға 700 мың тонна ғана ұн жөнелтілген. Ал бидай күйінде 3,5 миллион тонна экспортталыпты. Тәжіктер мысалы 95% өзінің ішкі сұранысын Қазақстанның ұнымен жабатын. Тәжіктер. Бірақ оларда бидай пайда болған жоқ. Қазақстанның бидайы. Неге біз сол 3,5 миллион тоннаны осы жерде өндірмейміз Қазақстанда? Сонда бізде жұмыс орын, сонда бізде салық, осының барлығы бізде қалады. Диқаншылар өз өнімін отандық кәсіпкерлерге өткізсе де ұтылмайды. Тек алақанын сықлаған делдалдар шетелге шығаруға тырысады. Мұндай олқылықтың жолын кесу үшін ауыл партиясы нақты ұсыныс әзірледі. Орта Азияға тасымалданатын өнімнің 99% біздің темір жол арқылы өтеді. Осыны ескерген ұйым мүшелері енді тарифке қатысты өзгеріс енгізуді жоспарлайды. Яғни шетелге бидай экспорттау үшін тариф құнын 20%-ке көтеріп, ал ұн жөнелту үшін 20%-ке төмендету керек деп есептейді. Сонда ғана есебіміз түгел болмақ. Бірлік Берікұлы, Дәурен Жарқабаев, қорытынды жаңалықтар. Елорда іргесіндегі Қосшы ауылы қалаға қосыла ма? Бүгін Ақмола облысының әкімі осы сауалдың жауабын берді. Ермек Маржықбаевтың сөзінше алдымен елді мекендегі халық санын анықтау қажет. Себебі ресми тіркелгендер 35 мың болса, үйлерді аралау кезінде жиналған дерек бойынша 60 мың тұрғын бар. Сондықтан ұлттық санақ жүргізгеннен кейін тиісті шешім қабылданады, деді өңір басшысы. Бұдан бөлек биыл ақмолалық шаруалар қамбаны сапасы жоғары астықпен толтырды, деп мәлімдеді. Биылғы жылы мемлекеттік қолдау ретінде шамамен 74 миллиард теңге бөлінді. Осының арқасында ақмолық диқандар егін жинау науқанын белгілген мерзім ішінде өткізді. Ауыл шаруашылық дақылдарын барлық түрлері бойынша жақсы өнім жинап алдық. 5,2 миллион тонна астық жиналды. Бұл ретте санаттылығы мен дән маңыздылығы бойынша егін сапасы өткен жылға қарағанда жоғары. Штрих их портрету. Желтоқсанның бірінде 21:40-та хабар арнасында жаңа жоба. Белгілі журналист Айгүл Әділ әзірлеген деректі фильмнің алғашқы сериясы эфирге шығады.
жобаны дайындауға елбасының баспасөз қызметі мен Нұрсұлтан Назарбаев қоры қолдау көрсетті. Ол Нұрсұлтан Назарбаевтың өмірі мен қайраткерлігіне арналған көп сериялы деректі фильм. Жобада Қазақстанның тұңғыш президентінің бұған дейін қалың Бұқараға беймәлім болып келген қырлары паш етіледі. Фильм елбасының эксклюзивті сұхбаттарына сүйене отырып әзірленді. Қазақстандық мемлекеттілікті Нұрсұлтан Назарбаевтың негізгі конституциялық қағидаттарына сәйкес бекіту елдің табысты дамуының кепілі. Бүгін өткен халықаралық онлайн конференцияда осы тақырып талқыланды. Тұңғыш президент күніне арналған жиынға қатысушылар елбасының елдегі саяси жүйенің қалыптасуына қосқан үлесін, экономикалық және мәдени даму стратегиясының жетістіктерін талқылап, ғылыми тұрғыда сараптама жасады. Сондай-ақ Қазақстанның тәуелсіздік жылдарында ғылымның, мәдениеттің өркендеуіне жасаған мүмкіндіктері аталып, нәтиже сараланды. Жиын Нұрсұлтан Назарбаев қорының бастамасымен ұйымдастырылды. Назарбаев қорының тікелей көмегімен және осындай қолдауымен біздің көптеген жас ғалымдарымыз олар халықаралық конференцияға қатысуға мүмкіндік туды. Өздерінің ғылыми жобаларын жасап, өте едәуір керемет нәтижелерге жетіп отыр. Ғылыми кеңестің аясында жыл сайын ең озық деген 80 студенттерге осы қордың стипендиясы беріледі. Сонымен қатар жылда өзінің саласы бойынша ең үздік ғылыми жаңалық асқан жас ғалымдарға қордың премиясы ұсынады. Елордадағы ұлттық музейде фотокөрме ашылды. Қазақстандық фотограф Тұрар Қазанғаповтың 40-тан астам таңдаулы туындысы қалың жұртқа паш етілді. Автор Қазақстан тәуелсіздігінің 30 жылдағы қалыптасу тарихын түгел таспалап шыққан. Қазақ елінің еңсесін тіктеп, әлемдік аренада елдігін ерекшелеген елбасының еңбегі фотографтың объектив арқылы әдемі баяндалған. Суреттерде тәуелсіз Қазақстанмен бірге жасап арайлап атқан әр таңын бейбітшілік шапағатына бөлеген тарихи тұлға, тұңғыш президенттің өмір жолы мен саяси қайраткерлігі айқын көрініс тапқан. Көрмеде Нұрсұлтан Назарбаевтың әлемнің әр түкпіріне сапар шегіп, алпауыт мемлекет басшыларымен тең сөйлескен биік мінберлерде тебірене сөз сөйлеген сәттері сыр шертіп тұр. Үлкен шаралар өткізу ол біздің парызымыз. Қазірдің өзінде үш біріккен үлкен шараны өткізіп жатырмыз. Елбасының көрмесі, елбасына арналған конференция арқылы Қазақстанның жеткен жетістігін көрсетіп жатырмыз. Ол жағынан әрине осындай шаралар кеңінен өте беру керек. Тәуелсіз мемлекеттер достастығы мемлекеттерінің парламентаралық ассамблеясы кеңесінің және ұйымның 51-ші жалпы отырысы онлайн өтті. Шараға Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев және парламент депутаттары қатысты. Жиында тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдерінің пандемиямен күрес бойынша қабылдап жатқан заңнамалық нормативтері мен Евразиялық кеңістіктегі экономикалық ынтымақтастықты құқықтық қамтамасыз ету мәселелері талқыланды. Сенат төрағасы парламент мәжілісі мен мәслихатқа сайлау келесі жылы өтетіні туралы қатысушыларды хабардар етті. Ол сондай-ақ соңғы уақытта елімізде президент тапсырмасы бойынша саяси салада елеулі өзгерістер жүзеге асып жатқанын да айтты. Қазақстанда соңғы жылдары саяси салада ауқымды өзгерістер болды. Яғни елдің белгілі мемлекеттік мекемелерінде әлеуметтік әртүрлі топ өкілдерінің қызмет етуіне мүмкіндік жасалды. Партиялық тізімде жастар мен әйелдердің үлесін көбейту қолға алынды. Жергілікті деңгейдегі саяси партиялардың әлеуеті күшейтілмек. Биыл мемлекет басшысының бастамасымен парламенттік оппозиция институты заңды тұрғыда бекіді. Оның өкілдері мәжіліс комитеттерінде басшылық орындар иеленуге құқылы. Бүгін 9-шы азаматтық форум жұмысы аяқталды. Еліміздегі эпидемиологиялық жағдайға байланысты форумның басым бөлігі онлайн өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл іс-шараның ауқымын кеңейте түсті. Өйткені жиынға қатысу ірі қалаларда ғана емес, шалғай аудандарда да қолжетімді болған. Нәтижесінде азаматтық қоғам апталығын бас аяғы 20 мың адам қараған. Сұхбат алаңдарында үкіметтік емес ұйымдар, жергілікті билік өкілдері және қоғам белсенділері бас қосты. Шараның қорытынды отырысына қатысқан мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев қоғамдағы әлеуметтік мәселелерді шешуде қайырымдылықтың орны ерекше екенін айтты. Осы бағытты дамыту үшін ол меценаттық пен қайырымдылық туралы заң қабылдауды қарастыру керектігіне тоқталды. Сондай қала мен аудандардағы ауылдардағы азаматтық белсенділік деңгейін теңестіруге шақырды.
ауыл мен қала балаларының аражығын алшақтатпай, екеуіне бірдей деңгейде көңіл бөлінуі тиіс. Әрине, аймақтардағы ұйымдастырушылық, қаржылық, кадрлық әлеует бәрінде бірдей тең емес. Бірақ біз бар мүмкіндікті қарастырып, бірінші кезекте ауылдық мәдениет және демалыс орындарын, спорт үйірмелерін дамытуға күш салуымыз қажет. Форум барысында түрлі деңгейде 40-қа жуық диалог алаңдары ұйымдастырылды. Орталық мемлекеттік органдардың бірінші басшылары деңгейінде 12 кездесу өткізілді. Форум қорытындысы бойынша 650-ден астам нақты ұсыныс түсті. Бұл орайда биыл 9-шы азаматтық форум жұмысы да жемісті болды деп айтуға негіз бар. Коронавирус инфекциясына қарсы тағы бір отандық вакцина клиникалық тексеруден өтті. Қаз-Ковак-Пи деп аталған вакцина келесі кезеңде ерікті адамдарға егіліп, сынама жүргізілмек. Қазақстанның биологиялық қауіпсіздік мәселелері ғылыми зерттеу институты жасап шығарған вакцина дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымында тіркелген. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы коронавирус инфекциясына қарсы қазақстандық 4 вакцинаны тіркеді. Олар әзірге жалпы қолданысқа үміткерлер қатарында. Вакцинаның екеуін Қазақстанның биологиялық қауіпсіздік мәселелері ғылыми зерттеу институты жасап шығарған. Инактивті иммунды биологиялық топқа жататын алғашқы вакцина қазіргі уақытта ерікті адамдарға егіліп, әсерлері зерттелуде. Енді міне тағы бір вакцина клиникалық жағдайда сынамадан өтуге дайын. Отандық вакцина өндірушілердің зерттеуінен өткеннен кейін мына біз тұрған фармакологиялық сынақтар зертханасына келіп түседі. Бұл жерде мамандар вакцинаны бірнеше көрсеткіштері бойынша зерттейді. Атап айтқанда, яғни клиникаға дейінгі зерттеулер барысында ең бірінші кезекте қауіпсіздігі сыналады. Содан кейін ғана келесі кезең ерікті адамдарға егуге нұсқаулық беріледі. Қаз-Ковак-Пи деп аталған жаңа вакцина суббірлікті препараттар тобына жатады. Мұның ерекшелігі құрамында ауруды қоздырғыштар жоқ. Бұл оның қауіпсіздігін арттырады. Сүттің қоюлығындай вакцина ағзаға бұлшықет арқылы енгізіледі. Клиникаға дейінгі зерттеулер барысында біз әртүрлі, яғни дозаларда жануарларға енгіздік. Салғаннан кейін біз ол жануарлардың белсенділігін қараймыз. Көңіл күйі, яғни оның тамақ ішуі, су ішуін бәрі қаралынады. Салмағын өлшеп тұрамыз. Салғанға дейінгі салмағы, салғаннан кейін, бір аптадан кейін, ол мысал азып атырма, салмақ қосып атырма, оның барлығы ең соңғы отчет жазамыз сол кезде жазылады. Мамандар зерттеу барысында ешқандай жануарда ауытқу, өлім тіркелмегенін айтады. Зерттеулер нәтижесі бойынша жасалған қорытынды негізінде денсаулық сақтау министрлігінің шешімімен енді вакцинаға клиникалық жағдайда сынама жүргізіледі. Гүлжан Көленқызы, Радик Жақыпов, қорытынды жаңалықтар, Алматы. Елімізде эпидемиологиялық ахуал нашарлады. Қазан айымен салыстырғанда індеттің тарауы 3,7%-ке өскен. 5 өңір қызыл аймаққа кірді. Олар Шығыс Қазақстан, Солтүстік Қазақстан, Павлодар, Қостанай және Ақмола облыстары. Алматы әзірге сары аймақта тұр. Қалған облыстар жасыл аймақта. Бұл туралы денсаулық сақтау министрі Алексей Цой айтты. Министрдің сөзінше бұрынғыдай емес халық босаңсып кеткен. Той томалақ өткізу тыйылмай тұр. Сондықтан алдағы мейрам күндері санитарлық талапты қатаң сақтау қажеттігін ескертті. Әр апта сайын мәліметтерді зерттеп, алдағы уақытқа болжам жасап отырмыз. Желтоқсан мен қаңтар айларында елде карантин шараларын енгізу мәселесіне келсек, жағдайды қаншалықты бақылауда ұстай аламыз, соған байланысты болады. Мысалы, коронавирус өршіген кей өңірде жұқтыру деңгейі төмендеп келе жатқанын байқап отырмыз. Шығыс Қазақстанда жағдай реттеліп, жұқтыру деңгейінің азайғанын байқадық. Қазақстан Республикасында КВИ-ге қатысты эпидемиологиялық жағдай қиындап барады. 27-ші қарашадағы мәлімет бойынша 129.217 науқас COVID-19 жұқтырған және 41.756 адамнан КВИ-ға ұқсас ауру анықталды. Осы КВИ 10 аурудан 2013 адам, ал КВИ пневмониясынан анықталмаған 439 адам қайтыс болды. 27-ші қарашадағы жағдай бойынша республикамыз орташа қауіпті аймақта тұр. Сонымен ел аумағындағы эпидемия ахуал оңалар емес. Екі күн қатарынан коронавирус жұқтырғандардың тәуліктік саны 800-ден асып отыр. Мәселен, 25-ші қараша күні 820 адамнан вирус табылса, жазылғандар екі есе аз. Өткен тәулікте де емделіп шыққандардан гөрі індетке шалдыққандар басым болды. 26-шы қарашада вирустың ілмегін іліккен 813 науқас тіркелген.
Көкшетау мен Степногорск қалаларына кіріп шығуға тыйым салынады. Бұл туралы аймақтың бас санитар дәрігері мәлімдеді. 28 қарашадан бастап аталған шаһарлардағы санитарлық бекеттерде карантин талаптары күшейтіледі. Өйткені вирус өршіп барады. Мәселен, өткен аптада өңірде 257 жағдай тіркелсе, осы аптада 500-ге жуық адам індет жұқтырған. Олардың көбі Көкшетау және Степногорск қалаларынан, дейді эпидемиологтар. Енді бұл қалаларға жұмыс орнынан анықтама, іссапар қағазы немесе емхананың жолдама осымен ғана кіріп шығуға болады. Если есть там острая необходимость, только с ПЦР-тестом. Егер Көкшетау және Степногорск қалаларына өте тығыз жағдаймен кіріп шығу қажет болса, ол адамнан мерзімі 3 күннен аспаған ПТР анықтамасы талап етіледі. Ал ұшақпен және пойызбен аталған тест нәтижесінсіз-ақ келіп кете беруге болады. Ондағы шектеулер республикалық комиссияның шешімімен реттеледі. Ал қозғалысты түбегейлі тоқтату, яғни блок бекеттер қою тек төтенше жағдай режимінде жасалатын іс-шара. Енді әлемдегі жағдайға тоқталайық. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының дерегінше әлемде бір тәулікте коронавирус жұқтырғандар 570 мыңға көбейді. Еуропа, солтүстік және оңтүстік Америка елдерінде эпидемия ахуалы тұрақталмай тұр. Қазір Құрама Штаттарда күніне кемінде 170 мың адамнан вирус анықталады. Бірнеше күн қатарынан індет құрбандары 2 мыңнан азаймай тұр. Кәрі құрлықта соңғы 5 күнде коронавирус жұқтырғандар 1 миллионға артты. Италияда бір тәулікте 30 мыңдай адамнан вирус анықталып, 822 науқас бақилық болды. Германияда соңғы 24 сағатта 22 мың адамға COVID-19 диагнозы қойылып, жалпы науқас саны 1 миллионнан асып кетті. Ал Франция билігінің мәлімдеуінше карантин талаптары күшейтілгелі бері вирустың таралуы бәсеңдеген. Оңтүстік Кореяда індет қайта өршіп барады. Өткен тәулікте елде 600-ге жуық адамнан коронавирус анықталды. Бұл соңғы 9 айдағы ең көп дерек. Індет жұқтырғандардың дені Сеул қаласы мен Кёнги провинциясының тұрғындары. Ел билігі азаматтарға әлеуметтік арақашықтықты сақтауға және демалыс күндері мүмкіндігінше үйден шықпауға кеңес берді. Вирус өршіген аймақтарда шектеу шаралары күшейтілген. Тұрғындар қоғамдық орындарда маска тағуға міндетті. Грузияда да эпидемия ахуал күрделі болып тұр. Күн сайын 4 мыңдай адамнан коронавирус анықталады. Ертеңнен бастап сақтық шаралар күшейтіліп, сағат кешкі 9-дан таңғы 5-ке дейін сыртқа шығуға тыйым салынбақшы. Қалалар арасында қатынаста тоқтайды. Спорт залдары, бассейндер және мәдени мекемелер жабылады. Мейрамханаларда жұмыс істемейді. Оқу орындары қашықтан оқытуға көшеді. 8 ірі қалада қоғамдық көлік жүрмейді. Қарағанды облысында газдандыру жобасының бірінші кезеңі аяқталуға жақын. Қазір жұмыстың шамамен 75% орындалған. Келесі жылдың жазында алғашқы 3000 үй табиғи отынға қол жеткізбек. Тұтынушылар үшін тариф қанша болмақ? Ол жайында келесі сюжеттен көрейік. Жоғары қысымдағы газды бәсеңдетіп, төменгі давлениеге түсіріп, тұтынушыларға қарай жібереміз. Автоматты газ тарату станциясының кірісіндегі давление 4-5 мегапаскаль. Шығысындағы қысымы 0,5 мегапаскаль. Қарағанды іргесіндегі бұл станса Сарыарқа магистральды газ құбырынан келген табиғи отынның қысымын бәсеңдетіп, тазалап тұтынушыға таратады. Әзірге мұндай нысан өңірде 3-ші, Теміртау мен Жезқазған қалаларының маңында да орнатылған. Мұнда барлық жұмыс автоматты түрде жүзеге асады. Сағатына 110 мың метр куб табиғи газды өткізуге қуаттылығы бар. Бұл дегеніміз тәулігіне 2 миллион 640 кубометр газбен тұтынушыларды қамтамасыз ете аламыз. Қарағандыға тәулігіне 2 миллион 640 жеткілікті халыққа. Аймақта газдандыру жобасының алғаш кезеңі аяқталуға жақын. Келесі жылдың жазында 3000 үйге табиғи отын беріледі. Қазір құбыр әр үйдің іргесіне дейін жеткен. Енді ішке тарту ғана қалды. Оның облыстағы орташа құны 400 мың теңге болмақ. Ал тариф тек содан кейін бекітіледі. Допустим, коридор города Нұр-Сұлтан. Мәселен, Нұр-Сұлтан қаласында әр текше метр 34,6 теңге болып бекітілді. Ал бізде Қарағандыда одан да арзан болуы керек. Табиғи отынның құны абоненттердің қосылуына тікелей байланысты. Яғни, тұтынушы көп болса, газ бағасы да арзандайды. Алтай от жағатын ауылдар газға көшкенде аймақтың экологиялық жағдайы да күрт жақсарады, дейді мамандар. Кейін өңірдегі өндіріс ошақтары да кезең-кезеңмен көгілдір отынға көшпек. Жалпы жоба бойынша келешекте облыстағы 9 қала мен 114 елді мекен табиғи газбен қамтылады. Ардақ Асылханұлы, Василий Савкин, Аслан Демесбаев, қорытынды жаңалықтар, Қарағанды облысынан. Шығыс Қазақстан облысында жылдың соңына дейін көп балалы және тұрмысы нашар мыңнан аса отбасы баспаналы болады. Жалпы аймақта биыл тұрғын үй құрылысы қарқынды жүрді. Нәтижесінде тек Өскеменде үй кезегінде тұрған 627 отбасы жалдамалы пәтерге ие болды. Тұңғыш президент мерекесіне орай бүгін 50 отбасына пәтер кілтін облыс әкімі Даниал Ахметовтің өзі тапсырып, қоныс тойымен құттықтады.
Шығыста соңғы 10 жылда тұрғын үй құрылысы қарқынды жүрді. Ірі қалаларда негізінен көп қабат үйлер бой көтерсе, аудан орталықтарында жеке баспаналар салынып жатыр. Тұңғыш президент мерекесіне орай пәтер алғандардың қатарында көп балалы отбасылар мен балалар үйінің тәрбиеленушілері және бюджет саласының қызметкерлері бар. Көп жылдар бойы бір бөлмелі пәтерде тұрған бізге өте қиын болды. Балаларға, балалар сыймай бір бөлмелі пәтерге. Ендігі бізге не берілген пәтер өте кен. Кен бөлмені мұқшыптар 10 жылға жоқ күтті. Көп балалы отбасына бейін мемлекеттен 3 бөлмелі жалдамалы пәтер берілді. Ай сайынғы жалғыны 6000 тенгеден аспайды. Ең бастысы жаңа үйді барлық жағдай жасалған. Мемлекет өте көп балаларға көп көмек жасайды. Біз өзіміз соның көмегін бәрін көріп отырмыз. Өзіміз осы үйді алғанға әлігінгі дейін сенбейміз айтқанда. Өңірде көп балалы отбасыларды баспанымен қамту кезең-кезеңмен шешіліп жатыр. Соңғы 2 жылда Өскеменнің өзінде кезекте тұрған 2,5 мың отбасына пәтер берілді. 2018 жылы қалада үй кезегінде 13 мың адам тұрса, қазір 10500-ге түсті. 627 отбасының үй мәселесі жалға берілетін пәтерлер арқылы шешілді. Оған қоса тағы 87 отбасы бақытты отбасы бағдарламасымен пәтерлі болды. Қазір қалада тағы көп қабатты екі үй салынып жатыр. Ол аяқталған соң тең жартысы көп балалы отбасыларға берілмек. Олжас Керейхан, Дмитрий Пыхтин, қорытынды жаңалықтар, Өскемен. Нұрсұлтанда Айбын 2020 әскери патриоттық жиыны аяқталды. Шара осымен 6-шы рет өткізіліп отыр. Онлайн форматтағы бәсеке 2 айға созылып, 39 команда өзара сынаққа түсті. Жеңімпаздарды құттықтау салтанатына ақпарат және қоғамдық даму министрі Аида Балаева да қатысып, жастарға сәттілік тіледі. Айта кетейік, жарыс бағдарламасында әскери қолданбалы спорт, интеллектуалдық және шығармашылық тапсырмаларды орындау қамтылған. Жыл сайын дәстүрге айналған жастардың әскери патриоттық жиынының өткізу мақсаты отанына адал, білімді, білікті, бәсекеге қабілетті, парасатты ұрпақ тәрбиелеу болып табылады. Халық ауыз әдебиеті қайтадан жаңғырып, тыңдаушыға жол тартты. Ақтөбеде Ер Едіге Ноғайлы дәуірінің жыры атты музыкалық күйтабақтың тұсаукесері өтті. Батырлар дастанына арқау болған жыр жинағы заманауи үлгіде өңделіп, оны елімізде танымал өнерпаздар орындаған. Тақырыпты тілшіміз жалғастырады. Заманында халық арасында кеңінен таралып, кейіннен ұмыт бола бастаған бұл жыр дастандар қазіргі ұрпақ үшін таптырмас қазына. Ұлттық ауыз әдебиетінің болмысы мен әралуандылығын көрсетіп қана қоймай, өткен күннің халық санасында мәңгі сақталғанын меңзейді. Себебі батырлар эпосын тыңдай отырып, қазақтың басынан кешкен баз күндерді де зерттеуге мүмкіндік бар. Тіпті түркі тілдес халықтарының ортақ тарихында шолуға болады. Ал көп жанрлы дәстүрлі өнерімізбен таныстыру арқылы өскелең ұрпаққа өнегелі тәрбие беру тіптен өз алдына. Мақсат Алтын Орда дәуірі, оныңдан жеткен бізге мәдени, музыкалық мұралар, соны жас ұрпаққа жаңа форматта насихаттау. Сондықтан Қазақстанның барлық аймақтарынан негізгі нұсқаларын жырладық. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың рухани жаңғыру болашаққа бағдар бағдарламасы аясында қолға алынған бұл бастама бүгін айтарлықтай белеске жеттесе де болады. Себебі бірнеше жылдар бойы жүргізілген зерттеу жұмыстарының нәтижесінде жыр дастандар жинағы жарық көрді. 40-тан астам белгілі дәстүрлі әншілердің орындауындағы туындыларды енді сандық үлгіде де көпшілікке таратуға мүмкіндік туды. Бүгін халықаралық деңгейде ғылыми практикалық конференция болып өтті. Оған көрші Ресей елінен, Германия елінен осы Едіге танушылар қатысып өзінің хабарламаларын, зерттеулерін айтып өтіп жатыр. Дастан 500 данамен жарыққа шыққан күйтабақтан бөлек Қырымның 40 батыры және Едіге батыр туралы тарихи мәліметтер жинақталған қосымша кітап та бар. Қазақ ауыз әдебиетінің маржандары, жыраулардың өмірбаяндары туралы да деректер келтірілген. Мансұр Есқожин, Айнадин Молдабеков, қорытынды жаңалықтар, Ақтөбе. Бүгін Junior Eurovision ән байқауына дауыс беру басталады. Естеріңізге сала кетейік, халықаралық сайыста ел намысын Қарақат Башанова қорғайды. Жас өнерпаз гранд финалда әкеге арналған әнін шырқамақ. Байқаудың ақтық кезеңі қарашаның 29 күні сағат 22:00-де хабар арнасынан көрсетіледі. Ендеше дүбірлі додада қалай дауыс беруге болады? Тілшіміз тарқатады. Хабар агенттігі Азия тынық мұхитты хабар тарату одағына мүше болғалы жас әншілердің бағы жанды десе де болады. Алғаш рет ел намысын Junior Eurovision байқауында Данэля Тулешова қорғаған болса, кейін Ержан Максим жаһан жұртын таң қалдырды. Биылғы байқауда Қарақат Башанова бақ сынамақ. Ол үшін әрине қазақстандықтардың қолдауы аса қажет. Осталось 2 дня. Гранд финалға дейін 2 күн қалды. Қарақат қызымыздың жеңісі бізге байланысты. Былтыр Ержан Максим әділ қазылардың дауыс беруінде бірінші орын алған. Ал біз қазақстандықтар оны екінші орынға түсіріп алдық. Дауыс жетпей қалды.
сондықтан өкінішті. Осындай талантты балаларымызды бірігіп қолдауымыз қажет. Балалар Евровидениясы пандемияға байланысты онлайн форматты өтпек. Жасаншылар виртуалды сахна төрінде өз әндерін шырқайды. Кейін Варшавадағы әділ қазылар алқасы өз бағасын береді. Ал жанкүйерлер өздеріне ұнаған қатысушыға бүгін сағат түнгі бірден бастап дауыс бере алады. Ол гранд финалға дейін жалғасады. Барлық қатысушылар өз өнерлерін көрсетіп болғаннан кейін дауыс беру үшін жанкүйерлерге тағы 15 минут уақыт беріледі. Дауыс беру қалай жүреді? Мәселен, бүгін түнгі сағат бірден бастап Junior Eurovision.tv сайтына кіріп, бірінші қатысушылардың бейне баяндарын көре аласыздар. Сосын Қарақат Башановаға және басқа да ұнаған екі үміткерге, екі қатысушыға өз дауыстарыңызды берсеңіздер болады. Ол жерде дауыс беру тетігі өте оңай. Ең бастысы сабырлық сақтап, 1-2 минут бөлсеңіздер, Қарақатты қолдап, елімізді қолдап өз дауыстарыңызды бере аласыздар деген ойдамыз. Бірлігімізді, елдігімізді көрсететін сәт келді деп білеміз. Ірі сайыста ел намысын қорғайтын Қарақат Башанованың әні әкеге арналған. Жас өнерпаз 7 жасында әкесінен айырылған екен. Бұндай тағдырлы әнді осындай халықаралық байқауда шырқау бал арманы. Сондықтан ел сеніп, үміт артып отырған кезде бойда қобалжу бар дейді жас әнші. Қобалжу әрине бар. Ұлттық іріктеуде де қатты қобалжыған болатынмын. Қазірдің өзінде гранд финал жақындаған сайын қобалжуым арта түсуде, бірақ Қазақстанды жоғары деңгейде көрсету үшін қолымнан келгеннің бәрін жасаймын. Жалпы Junior Eurovision 2020 ән байқауының гранд финалы қарашаның 29 күні өтеді. Жексенбі күні хабар арнасы сағат 22:00-де Варшавадан тікелей көрсетілім жасайды. Қазақстандық жас әншіге бірге қолдау көрсетейік. Риат Шони, қорытынды жаңалықтар. Бүгін түнде жерлесіміз Данияр Елеусінов ақшта намибиялық Джулиус Индонгомен жұдырықтасады. Жекпе-жекте жартылай орта салмақтағы IBF Intercontinental белбеуі сарапқа салынады. Данияр үшін бұл кәсіби мансаптағы алғашқы титулды кездесу. Елеусіновтың сайысын жанкүйерлер хабар арнасынан тікелей эфирде көре алады. Бокс бәсекесі елорда уақытымен таңғы сағат 6-да басталады. Действительно, я технически оснащен лучше, чем Индонго. Индонгоға қарағанда менің техникалық дайындығым мықты деуге болады. Яғни, ширақ, шапшан қозғалам. Десе де, Индонгоны осал қарсылас деп айта алмаймын. Ол алыстан жақсы жұмыс істейді. Мен үшін бұл жекпе-жекте жеңу өте маңызды. Сондықтан бар қарым қабілетімді көрсетуге тырысам. Қымбатты көрермен, әзірге айтарымыз осы. Жақсылықпен жүздесейік. Жаңалықтардың толық нұсқасын арнамыздың сайтына және Хабар News YouTube каналымыздан көре аласыздар. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Еліміздегі ең маңызды ақпараттарды білгіңіз келсе, арнамыздың YouTube-тағы каналына жазылыңыздар. Ал біз барлық пікірлерді оқимыз, сондықтан комментарий қалдырыңыздар. Хабардан алыстамаңыз, жаңалықтан қалыс қалмаңыз. Хабар үзілмесін.